Көп рахмет, Альбина. Кеш жарық, қадірлі көрермен. Ұлттық арнаның көшпелі студиясы Урал қаласындағы мәдени демалыс саябағында жасақталды. Мінекей көріп отырғандарыңыздай, халық арасында Киров паркі деп танылған ең көне саябақ Қызыл судың құрсауында. Ал жайықтың жағдайына келер болса, қалада су деңгейі тәулігіне 13 сантиметрге көтеріліп, 8 метрден асты. Я, батыс Қазақстан облысындағы Бөрлі ауданында жайық суы 10 метрге жеткен, 60 мыңға жуық халқы бар аудан үшін қауіпті, сондықтан күні-түні тасқынмен күрес жұмыстары жүріп жатыр. Облыс орталығы Оралда жағдай әзірге қалыпты. Жергілікті тұрғындар телеорталық деп атап кеткен аумақтағы саяжайларға су кірген. Осыған орай эвакуациялау жұмыстары мен халықты құлақтандыру шаралары әлі жүріп жатыр. Мектептер мен балабақшалардың онлайн форматқа ауысқанына бүгін 4-ші күн. Әріптесім Нұрсұлтан Тілектес өңірдегі жағдайды баяндауға дайын. Нұрсұлтан, тікелей эфирдесіз. Кеш жарық, Ләйлә. Мына біз тұрған телеорталық аумағында нақты қанша үйді су басқаны белгісіз, бірақ қала маңындағы саяжайларда орналасқан 3 мыңға жуық баспанаға су кірді деген ақпарат бар. Қазір зақым келген үйлердің жарамдылығын Астанадан келген арнайы комиссия тексеріп жатыр, жуық арада қорытындысы шығып қалар. Бүгінге дейін Орал қаласында 170 отбасыға 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір реттік материалдық көмек берілген. Ләйлә? Я, Нұрсұлтан, түсінікті. Ал жайық жағасындағы жұмыстарға тоқталсаңыз. Қаламаңында жайық пен шағанның жағасында орналасқан 80 саяжай бар. Олардың бір шамасына су кірді, дегенмен қауіп әлі сейілген жоқ. Оған қоса Курини, Старица және Коминтерн аудандарына нөпір су келуі мүмкін. Сондықтан аталған аудандардағы жайықтың жағасы бекітіліп жатыр. Эвакуацияланғандардың саны 14 мыңға жуықтап қалды. Оның 2 мыңнан астамы эвакуациялық орталықтарға орналастырылған. Қалада 50 мектеп пен 7 балабақша онлайн оқыту жүйесіне көшірілді. 500 бала эвакуациялық пункттерде білім алып жатыр. Айта кету керек, қазір мына біз тұрған телеорталық аумағындағы су кіріп үлгермеген учаскелерде 300-ден астам техник адам және 12 техника жұмыс істеп жатыр. Жалпы қазір осы телеорталық аумағы жабылған, көлік қатынасы тыйылған. Ләйлә? Я, рахмет, әріптес. Мән жайды жеткізген әріптесім Нұрсұлтан Тілектес еді.